Tünükte ötüp jatkan gomur, Astanaga tiyip turgan Karajaraulu, jarık şurk etken baskalanın şamdarın bakılap kana kızgıp kün geçüde. Ötken eldi mekende jarık jok. Jergilikte turgundar akım karalardın 15 yıldan beri berip kele jatkan kurgak wedesine abden toygan. Aşıngan jurt redakciyamızga şağımdangan etti. Телевизорым жанып кетті, холодильнигім жанып кетті, микроволновкам жанып кетті, пылесосым жанып кетті. Ақмола облысындағы Қаражар ауылының мыңнан астам халқы жарық жоқтықтан зәрезап болған. Электр бағандары әбден тозып, сымдары жиі үзіледі екен. Жергілікті азаматтар өз бетімен жалғауға мәжбүр. Оның қауіпсіздігіне ешкім кепілдік бермейді. Салбырап тұрған сымдар бір күні біреудің үстіне түсіп, тоққа соғылып жазым болама деп уайымдайды қаражарлықтар. Балалардан қорқамыз, светтің түрлері мынау. Салбырап көрінген жерде үзілді кесілді. Ток біресе көйіп кетеді, біресе азайып кетеді. Ешқандай күн көріске өте ауыр болып тұр. Бұл жеке меншік кісінікі, ол енді өзі берем десе береді, қиям десе қияды, өзі ойына келген істеп отыр. Оғанның жауапкершілігі жоқ, ешқандай үкіметтен де, әкімшіліктен де. Ал Целиноград ауданының әкімі бұл мәселе алдағы 2-3 айда шешіледі деп уәде беріп отыр. Мердігер мекеме өкілдерінің айтуынша жұмыстың 90% тәмамдалды. Трансформаторлар орнатылды. Қазан айында бұл жобаны толықтай аяқтаймыз. Ауыл түгелде электр қуатымен қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ Қаражар жұрты ауылдың дәл қасынан бір емес 4 карьер қазылып жатқанына наразы. Шаң топырақ көтеріліп, бұқараның денсаулығына зиян келтіреді екен. Ана жерде адам тұрады. Басқа жер не қазу болады ғой? КамАЗ-дарға тасқаны, бәрін ақшасын төлейік. Ары қарай бір 15-20 шақырым жүрген жүріп, неге жібермейсің? Аудан әкімдігінің өкілдері карьерлер 2006 жылдан бері қазылып жатқанын айтады. Ол кезде ауылдың аумағы шағын болыпты. Кейін жаңа үйлер салынып, бірте-бірте үлкейген. Сондықтан өндіріс орындарымен арақашықтығы қысқарған көрінеді. Бұл мәселені қарастырамыз дейді мамандар. Президентіміздің айтуы бойынша, бұлар бизнес рядовой есептелінеді. Оларға тексеруге қазіргі күнде мораторий. Бұл бір жағынан, екінші жағынан ол кісілердің құқылары тоже қорғалады. Предпринимательский кодекс бойынша. Астананың іргесіндегі елді мекенде бұдан өзгеде түйткілдер шаш етектен. Мысалы, қаңғыбас иттер көп және қалаға автобус қатынамайды. Бұлардың бәрі назарымызда ақырындап реттейміз дейді әкім. Ал тұрғындардың күте-күте шыдамы таусылғанға ұқсайды. Алпамыс Файзолла, Санат Асылжанов, Ерлік Нұрахмет, Еуразия 1 арнасы.